Мемлекет башшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың әділетті Қазақстанның экономикалық бағдары атты жолдауында елдің қорғаныс әлеуетін арттыруға айрықша мән берілді. Ұлттық қауіпсіздікті қамтамасыз ету ісінде күш біріктіру әрбір қазақстандыққа ортақ міндет. Өңірде әскери міндеттілерге арналған арнайы тактикалық оқу-жаттығудың екінші кезеңі қорытындыланды. Арнайы әдіс-тәсілдер мен ұрыс қимылдары үйретілген іс-шара Бәйтерек ауданы аумағында өткізілді. Аумақтық қорғаныс бригадасы қызметіндегі басым бағыттардың бірі стратегиялық маңызды нысандардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Бұл жолы осы санатқа жатқызылатын Интергаз акционерлік қоғамы ғимараты мен аумағы таңдалды. Оқу жұмыстарына аумақтық бригада күштермен қатар полиция департаментінің жеке құрама, төтеншеліктер мен уәкілетті мемлекеттік органдар жұмылдырылды. Мақсат әскери борышын атқарып келген азаматтардың дайындығын пысықтау, жауынгерлік шеберлігін шыңдау. Басты міндетіміз аумақтық қорғаныс бригадасының негізгі міндеттерін әскери міндеттерге жеткізу. Оның ішінде мынау маңызды объектілерді қорғау, әскери міндеттер мен өз міндеттерін кезінде қызмет атқарған қайтадан шыңдау. Оның ішінде облыс көлемінде қандай да шара болсын оларды қатыстыру. Сондықтан енді нақты мамандықтар бойынша біз осы оқу-жаттығуды өткіздік. Олардың барлықтары қазіргі уақытта сақадай сай. Алғашқы жиын Бөрлі ауданында өткізілді. Бұл жолы астықты өлкедегі әскери міндеттілер қабілет қармын байқатты. Олар нысанда қорғау және шабуылға тойтарыс беру тапсырмасын сәтті орындап шықты. Сарапшылар әрбір ұрыс қимылын қырағы қадағалап түсініктеме берді. Он күнде теория жүзінде пысықталған жоспар тәжірибе жүзінде іске асырылды. Әскери міндеттілер осындай мүмкіндік сыйлаған үшін ұйымдастырушыларға ризашылығын жеткізді. Жаңадай біз әскерде болғандағы әдіс-тәсілдерден де жаңада өзгерістер енгізілген. Соның барлық осы аумақтық қорғаныс әскерінің меңгертуімен өткізіліп жатыр. Өте жоғары деңгейде. Оқу-жаттығу жиыны қорғаныс министрлігінің жоспарына облыс әкімдігінің қаулысына сәйкес өткізілді. Өңірде бұл бағыттағы жұмыстар бәсеңдемейді деді облыс әкімінің орынбасары. Ол аймақтың қорғаныс қабілетін арттыруға арналған іс-шараларға тоқталып, қатысушыларға алғыс білдірді. Өткен аптада облыс әкімі Нариман Төреғалиұлының қатысуымен Орал қаласының жанында аумақтық бағаны қорғаныс бригадасына арналған орынның құрылысы басталды. Соның аясында алдағы жылдары біз аумақтық қорғаныс бригадасының командасын 400 адамға жеткізуді жоспарлап отырмыз. Бұл алдымызда тұрған мемлекет басшылығының тапсырмасы. Сіздерге өз міндеттеріңізді мінсіз орындағандарыңыз үшін облыс әкімінің атынан ризашылығымды білдіремін. Оқу-жаттығу жиынында үздік нәтиже көрсеткен әскери міндеттілерге облыс әкімінің атынан алғыс хат табысталды. Мұндай іс-шаралар алдағы жылы өзге аудандарда да өткізіледі. Ернұр Күнәмі, Асланбек Саламатов, Қалыбек Ахырап, Ақжайық Ақпарат.